Қарындас, танысып қоймадық па? Қарындас, мен нормальный пацан. Таныспаймын мен сенімен, таныспаймын да, билемеймін да, түсініп тұрсың ба? Бар ары қарай. Түрінен көрініп тұр ғой, күніне бір бес алты мен да. Бірақ Окей. Не деген танысың ба? Аузыңды жап, сен түсіндің ба? Не деп тұрсың сен маған? Мен я саған не? угощаю, я угощаю. А, как вас зовут? Альбин. Альбиночка, вы чё? Альбиночка емес, Альбин. Просто Альбин. Бітіп қалады сол жерден. Тұрсың сен. Вообще Альбин, билемеймін сенімен, бар ғой, вообще билемеймін. Үйден билеп шықтым. Команду ғой сен. Неғып сөйлеп жатсың? Сөйлеме маған деп қойып кетеді. Мен ойната алмаймын. Сен күніге келесің сен маған, бар ғой. Күніге келесің де, мен қасыма келіп, өткенде анау алмастармен келіп, үйлеріңе алып кеткендер. Оңбайтындар, төрт жігіт болып. Тағы алып кетесіңдер мені. Соны Жоқ, енді сен неге барасың? Айтшы маған соны, сен неге барасың, Альбин? Ол кезде мен өзім состояниемде болған жоқпын, түсініп тұрсың ба? Енді неге ішесің? Түсінбеймін, Альбин. Маған мен стаканға бірдеңе құйып жібер. Неге клубқа келесің сен? Неге клубқа келесің? Тәубеңе келсейші, Альбин. Үйге, үйде ішім пысады менің. Кітап оқы. Әріп танымаймын. Потолок. Вообще келеді да, еще напиток, напиток іше бер, іше бер дейді, мас болмайсың, ащы напиток бола ма? Переговорят содан кейін вообще. Болды, болды. Болған жоқ, болған жоқ, еще, еще. Ой, рахмет, Ақшол. Бей меня кирпичом. О. Не жалей меня. Сен ауыл, мен қала. Еба, Жасөк потолок. Болды. Жасөктікі ұнаса, достар, қолдап қояйық, шапалақ ұрып қояйық. Подарок жіберіп қояйық. Иә. Жасөкке бір екі леват жіберейік, о. Просто ойнатып жатырмын мен, су токтан. Ой. Ә, мен